алейкум, құрметлі оқушылар бүгін сіздер менен біргелікте әдебият сабағын бастаймыз егер сабаққа дайын болсаңыз жақылап келіп бүгінгі таза темамызды жазып алың Бүгін бүгін менен біргелікте тұрымбей хақында түсініп, мағлұмат аласы оқушылар оқушылар өткен сабақта сіздерге мен үйге тапсырмаға сораулар беріп едім қане дұрыс жаздыңыз ба бір өзіңізді сынап көрің оқушылар бірінші ережеппеге не үшін тентек деген лақап берілген еді Ережеппей сыншыл күта өткір сөзлі жеделлі, гәпті тура айтатұғын болғандықтан оған тентек деген лақап берілген еді оқушылар екіншісі ережеппейдің қаласының орны қай жерде жайласқан Ережеппе шар дәресі шымбай қаласының арқасында жалпақ жап деген маканда болған дәресі деген төрт жағынан есік ашылған бөлме еді оқушылар үшінші ережеппеге аға баба дәрежесі не ұшын берілген себебі сияси іскерлігі тарихи қызметі үшін қан менен ұсындай атақ беріліп еді төртінші ережеп қанға бәрінен де дәкең зор дегенде нені нәзерде тұтқан еді себебі қабыл бегілер бегі қан, қанның оң қапталында ораз аталық шеп қапталында ал әділ аталық қақ маңлай алдында отырып ережеп тентектің сөзін өре бастырмайтығын еді ішінен күйініп жүрген ережеп сөз келгенде сөзден қайтпай ұсы сөзді айтқан екен бесінші ережеп тентек кімменен замалласам әм дос болған еді ережеп бей өмірбек менен замаллас һәм дос болған еді міне оқушылар сорауларға дұрыс жауап жазды деген үмітте мен сорауларыңызды тексеріп алған болсаңыз онда кеше өткен сабақта менен біргелікте Ережеппей би хақында ие болып едік оқушылар бір ядымызға түсіріп алайық ережеп би кім еді ережеп шаққан батыр болып өскен сөзге шешен dilуарlық әм тапқырлық ұпық, ұқыпылығы епшіллігі менен тарихта із қалдырған Ережеппей аға бабаның өмірі һәм қызметі Қарғалпақ халқының 19 тоғызыншы әсірдегі тарихи тарихы менен байланыслы халық арасында ережеп тентек деп көтерілген жерлесіміз ережеп ұлы болған ережеп бейге, аға баба дәрежесін сияси іскерлігі тарихи қызметі үшін қан пәрманыменен берілген еді ережеп бей, міне россия империясы орта азияны жаулап алғаннан соң генерал кауфман қарақалпақ билерін қиуаға шақырады сол уақытта ережеппей, 6 алты биді баслап қиуаға барады сол уақытта билерді суретке түсіріп алады міне бұл суретлерді кешеде көріп едік және бір мәртебе көрің билердің басындағы бас кейім, соппас деп аталатығын еді оқушылар бізлерде бас кейімнің нандай түрлері бар еді иә телпе, телпек дегели һәм соппас құраш деген атлары бар міне оқушылар өткен теманы да сіздермен ядымызға түсіріп еккемлеп алдық енді бүгін өзіміздің таза теманысты басылаймыз. Бүгін сізлерменен біргелікте Тұрымбей хаққында мағлумат беремен. беремін кім болған Тұрымбей қарағалпақларда аты шыққан бей болған ол қиуа ақыл ақылгөйі болып қан қасында отырған адамлардың бірі екен ханның парманы менен ол билердің биі билердің үстінен қарайтұғын билердің биі болып тайынланған. қарақалпақлар арасындағы дау жәнжелді қиуа ханның қасына барып шешуде тұрым бей, жақсы танылған адам екен ол дау жәнжеллерді көпке ұзатып отырмай әділдікпенен халықтың мәпін ойлап халықтың алғысына миясар болып отырған міне бұл суреті тұрымбейдің. енді оқушылар тұрым кім екенін біліп алдық тұрым хаққында хақында әдебиетта мынандай бар Қоңрат руы менен қытай руының арасында үлкен тартыс болады бұл тартысты шешу үшін оның билері қиуа қанының алдына барады сол уақытларда қиуа ханы қоңырат билерінің алтауын қамаққа алады міне сол уақытта тұрым бұны естіп қиуа ханның алдына барады һәм бұлай деген екен сүру сүру бекінді бөгелек қуып майырар сүйреңлеген қызыл тіл сүйегінен айырар бұл не деген сөз оқушылар міне шаруада жүрген малларды қасқырлар қалай келіп талаған болса егер сүйренген қызыл тілге еріп жалғаннан сөз айтылғанға ерсе онда адамның сүйегінен айырады екен міне осы сөзді қанға айтып тақсыр қанымыз сіз жалған сөзге еріп жазықсыз қоңыраттың билерін қамаққа алыпсыз ақиқатында да бұл дауда қытай руының билері айыплы. маған қоңырат руының билерін босатып берің деп талап етіпті қан қоңрат ұруының алты биін босатып қытай ұруының алты биін дарға аспақшы болыпты ұсы уақытта қытай ұруының биі пазыл келіп қанға сонша жалынса да қан бұны тұңламапты. тұрым бұл қабарды есті, қанға келіп оларды өлтірмеуін сұранады қан сонда алты бейіңізді босатып тілегіңізді орындаған едім сіз не үшін тағы қытайдың алты бейін босатың деп келіп отырсыз дейді міне осы уақытларында тұрым бей, қанға былай деген ұқсайды оң қолым сол қолым бәрі де өз қолым қоңрат ұруының билері де қытай ұруының билері де өз қарғалпағым қоңырат ұруының билеріне азатлық берген екенсіз қытай ұруының билеріне де азатлық берің егер бұны орыламайды екенсіз онда қоңырат ұруының билерін де қытай ұруының билерін де бір әулеге апарып көмің депті тауып айтылған бұл сөзге қан не дерін білмей екі ұрудың билерін де азат етіпті міне оқушылар сөз тапқанға шарам жоқ деп ұсыны айтса болады тұрымби өзінің сөзге шеберлігі менен он руды аман сақлап қалады енді тұрымби хақында және әдебиятта мынандай рәуаят бар оқушылар бір күні тұрымби қиуа қанына асылып тұрған дарды кесіп тасылайды. міне осы уақытларда қанның Пашшаплары. Пашшаплар деген сөз қанның қасында жүретін әскерлер болып есапланады. Пашшаплары менен біргелікте қанның алдына дауласып барғанда қан қане не үшін сен дарды кестің деген деп сұрайды сонда Тұрымбей. маделі қанның тұсында Тұрымбейдің бидің тұсында шиелген сөз шешілген екен асылған дар кесілген екен деген екеуміздің арамызда артымызда сөз һәм ат қалсын деп бұл дарды кесіп едім қанымыз. деп айтады қанға қан тұрымбейдің бұл шешелік сөзі үшін оның ісілеген күнасын кешіреді міне оқушылар тұрымбей халықтың мәпін ойлап сарайда тұрған дарды да кесіп оған шешелікпеен сөз тауып береді соның үшін халық тұрымбиді жүді жақсы көріп оны алғысларға бөлеген оқушылар міне бүгін сіздер менен тұрымби хаққында мағлумат алдық тұрымби хаққындағы әдебиеттағы рәуoятлардан тыңдадық енді сіздерге және бір инсанды таныстырмақшымын һәм ол тұрымби менен самалас болған поэзиямызда қарағалпақлар деген қосық бар міне ұсыны біргелікте тыңдайық әм бір түсініп көрейік ел атланды мәрт ерназар бас болып адал атсыз сұлтанларға қас болып талай талай дұшпанларды қиратты Түсін қайрап бауыры қара тас болып өзін жанып тұрған отларға салды қайда зұлым болса зәрресін алды ерназардың қар салтына келе алмай айбатынан алакөз деп ат алды міне оқушылар мына ала алакөздің суретін көріп тұрсыз бұл ерназар аққында сөз болып атырғанын біліп атырсыз. оның қандай мәртлік, ерлік еткелерін біліп жатырсыз иә кейінгі қиуалы қанымыз тойын баслады ат ойынын қыздырды көкмар тасылады палуан қоймай жықты бұхаралы палуан қарезімнен ешкім бұған баспады ерназар алакөз ортаға шықты бұхарлы палуанды көтеріп жықты ол қарағалпақтың қара нары деп тұрымбей құшақлап көз жасын төкті міне оқушылар тұрымбей бұхаралы палуанды қиуаның қанының тойында жыққаны үшін көзінен жас шығып қарақалпақ халқының ар намысын сақлап қалғаны үшін оған мінеташылық білдіріп отырды бұл әдебиятта біздерде рим қайтназаров поэзия шайырымыз сондай туры сөзлерменен ерназар ала көзді жақсы тариплеп берген оқушылар қазір сіздер сабақта ерназар ала көздің де батырлығы менен таныстыңыз енді оқушылар таза тема түсініклі болса үйге тапсырма аламыз үйге тапсырма тұрым би бей, қарғалпақлардың билерін қаннан қалай алып қалады екінші қалық апсаналарына айналған қарғалпақтың үш биінің ұнамлы тарифтерін айтып берің біздер сілдерменен маман би ережеп тек ham тұрым би haqында сәубетлестік о'қушылар осы үш бидің жақсы ә, ұнамлы тарифлерін тауып айтасыз үшінші нақылдың мәнісін түсіндірің білген тауып сөйлер білмеген қауіп сөйлер бұл не дегенген екен осы үш бейге тиісілі екен бе бұл әлбетте тиісілі төртінші қарақалпақтар қосығын ярлап келің оқушылар себебі бұл жүді тәсірлі һәм мазмұнды деп ойлаймын міне оқушылар бүгінгі таза темамыз өз жумағына жетті осыменен сабақты таусамыз, ендігі сабақтарда көріскенше қош сау болыңыз